Еліміз бойынша республикалық қыс 2013 оқу жаттығу басталды. Төтенше жағдайлар министрлігінің бастамасымен өтіп жатқан шараның басты мақсаты құтқарушылардың кәсіби деңгейін арттыру. Тосын жағдай туа қалған сәтте жедел көмектің қаншалықты дайын екенін бір пысықтау. Аталмыш шараны алғашқылардың бірі болып Жамбыл өңірі бастады. Толығырақ өңірдегі тілшіміз Руслан Бақытбекұлы жеткізеді. Тараз қаласының тең жартысын жылумен қамтамасыз ететін кәсіпорында апаттық жағдай орын алды. Құбыр жарылып, соңы өртке ұласты. Оқиға орнына тиісті құтқару жасақтары жедел жетті. Құтқару жұмыстары қарқынды жүргізіліп, қауіпті апаттан келген зардаптар жойылды. Разрыв мазутопровода с выбросом и возгоранием 10 тонн мазута. Осындай сценарий бойынша таразды құтқарушылар қыс мезгіліндегі төтенше жағдайларға дайындықтарын пысықтады. Оқу жаттығу кезінде жедел әрекет ету қызметінің әзірлігі, сондай-ақ материалдық техникалық ресурстары тексерілді. Жаттығу бойынша 53 адам және 11 техника, арнайы техника, өтсін техника жұмылдырылып, осы қазандықтың ішіндегі болған шартты өртті, өрт сөндіру аварий құтқару қызметі және төтенше жағдай қызметі және де басқа да аварий қызметтері тиісті алынып алған тапсырманы орындап, жақсы орындап шықты. Оқу жаттығы жұмыстарына жалпы саны 54 дана арнайы мақсаттағы техникамен 200-ге жуық адам жұмылдырылды. Алға қойған тапсырма жедел әрі жоспарлы түрде орындалды. Дегенмен апат айтып келмейді. Оқыс оқиға бола қалса, дайындық қандай деген сұрақты сала басшыларына қойып көрдік. Кез келген төтенше жағдайларға техникалар бар, қажетті дайын. Бүгін енді соны көріп, тексеріп, арнайы барлығының техникаларының жабдықтарын бәрін өз көзімізбен көріп, қалай дайындық екен. Соны көзіміз жетті. Одан кейін міне арнайы тактикалық жаттығу өтті. Бұл арнайы оқу жаттығу жиыны жедел құтқару жасақтарының дайындық деңгейін көрсетті. Тіпті арнайы комиссияның көңілінен шықты. Республика деңгейінде өтіп жатқан оқу жаттығу жиыны 22 қарашаға дейін жалғасады. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Бақытжан Бапаев, Тараз.